Соңғы кездері сахнада көрінбей кеткен Жеңіс Ысқақова күймең тірлікті шетке ысырып тастап өнерге қайта оралды. Қазір әнші бар күш-жігерін салып, біраз болдырып қалған шығармашылығына дем беруде. Жеңіс ханым өнер адамы болғандықтан әрқашан ізденісте болу керектігін жасырмайды. Сондықтан ән жазып әріптестерінен артта қалмау үшін жатпай тұрмай еңбек етуде. Алла бұйыртса, жаңа жұмыстар бар, жаңа әндер бар. Сол үшін енді елдің алдында жүргенсін, қолымыздан келгенше қызмет жасап жатырмыз. Жазылып жатыр, міне режиссердің қолында сценарий жүр, Алла бұйыртса. Мен сол түсетін кезде сізге хабар беремін, да? Сол жұмыс түсіп жатқан уақытын түсіріп кетестірім, келіп мен. Тау бұлағы аққандай, күміс күлгің баққандай, айға шолпан жаққандай, мен сені сүйем. Барша қазақ елінің сүйікті ұлдары Музарт тобы Алматыда үлкен концертін бермек. Естеріңізде болса, осы жылы Музарт ансамблі 15 жылдығын Елордада атап өткен еді. Міне ізін сала солтүстік Астанада өткізуді жөн көрген. Топ мүшесі Кенжебек Жанәбіловтің айтуынша, Алматыда ән кешін бермегенге біраз жылдың жүзі болған. Соған орай елді көп сағындыртпай келесі айда үлкен кеш өткізбек ниетте. Музарт тобына енді 15 жыл болды. Өздеріңіз білесіздер, 15 жылын атап өттік Астанада, енді Алматыда атап өтсек па деп жатырмыз. 27 қарашада алматылықтарға құдай қаласа ұсынамыз. Сонда яқ Кенжебек 2017 жылы жеке кешін беруді жоспарлап отыр. Әздеп жүрмін сырдыңнан сора, мейлі мені ұнатпа оны. Арманым деп еңселі, ардақтаймын мен сені, сезімімді бағалап бірақ. Биыл Серік Ибрагимов үшін айтулы жыл. Жуырдағаны әнші отбасын құрып, қолына ақ құсын қондырған еді. Дәл сол думанды тойда ән жинағының тұсауы кесіліп, жиналған меймандарға той бастардың орнына тарту еткенді. Альбомына өзінің төл туындыларымен қоса басқа да әншілермен бірге шырқаған шығармалары еніпті. Ортаға тұрға, мау Серік Ибрагимовтың ән жинағы құтты болсын бауырым. Түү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 ү
өзіміздің тойымыздың үстінде жаңа үндаспамыздың тұсауын кестік. Үндаспа екі дисктен тұрады. Біреуінде өзімнің таңдаулы 15-16 әнім, екіншісінде 8 дуэт таңдаулы. Қазақ эстрада жұлдыздарымен жазылған әндер. Үндаспаны той бастар ретінде тараттық. Қазір қолымызда және сатылымға да шығады. Бұйырса, іздесеңіздер табасыздар. Серік Ибрагимов деген анда суреттер бар. Бұдан бөлек Серік қырғыз әншісінің әніне құда түсіпті. Бір емес, бірнеше әніне қолқа салып, қазір соның біреуін Төреғалимен дуэт болып айтып жүрім. Қырғыз еліндегі әнші бауырымыз бар біздің, Нұрлан Нәсіп. Өзіміздің бауырымыз әнші, композитор, жақсы әнші. Сол жігіттің екі әнін алдық, бір әнін дуэт қып жаздық, Төреғали Төреғалимен 18 деген ән. Екінші әнім осы тойында тұсау кескен ән, Махаббатым деген ән. Ол да Нұрлан Нәсіптің әні, сөзі Ершат Қайбол дейді. Және басқаша бір дүние болды деп ойлаймын. Оралмасыңды білсем де, неге мен өзімді алдаймын. Сен ең сұлу жансың, бұл Меломен тобының жақында ғана шыққан әні. Жігіттер осылайша барша нәзік жандыларды кербез жанға балап әніне қосқан. Бір қызығы, бұл ән қыздарға емес, әсіресе жігіттерге қатты ұнаса керек. Қазірде сол ән шыққалы қоңырау шалып, жігіттер звондап жатыр. Қызыма осы әнді айтып берейін деп едім дейді. Бір сөзін түсінбей тұрмын, соны айтып жіберіңізші, сол әнді қызыма орындап берейін десем, осы сөзін түсінбей тұрмын деп бір сөзін сұрап алдым мысалы. Сол сияқты ән жақсы кетіп жатқан сияқты. Ақмарал Елшін, Тимурбек Нұғманов, хедлайнер.